Армысыздар, құрметті көрермен, назарларыңызға футболдан УЕФА ұлттар лигасының ойындарын ұсынамыз. Бүгін Қазақстан және Қазспорт арналарының тікелей эфирінде А тобының тартысты мықты керемет матчтары өтеді. Бұл ретте біз студиямызға дәстүр бойынша футбол маманын шақырып отырмыз. Астана футбол клубының медиа офицері Асқар Хамиден алдағы уақытта бүгінгі матчтар жайлы өз пікірімен бөлісетін болады. Асқар, студиямызға қош келдің. Жалпы ұлттар лигасы не қайтадан басталды. А лигасы бүгін тартысты кездесулер Хорватия, Англия және Бельгия, Швейцария. Бұл енді бірінші Хорватия, Англия ойына тоқталайық. Жалпы ойынға не күтесің? Енді Хорватия, Англия командалары соңғы әлем чемпионатында өздерінің өте жақсы ойындарымен көзге түскен мықты командалар. Жалпы енді жанкүйерлер менің ойымша Англия командасын соңғы әлем чемпионатында өте жақсы нәтиже күтті. Бірақ дегенмен Хорватия барлығын таң қалдырып, финалға дейін жолдама алып, енді финалдағы сәтсіздіктен кейін қазір ес жиып жатқан болуы керек. Менің ойымша бұл кездесуде Англия командасын өз басым фаворит көремін. Тамаша. Не себепті? Англия, Хорватия командасы өз алаңында ойын өткізеді. Енді бұл жерде бірінші фактор, қателеспесем, бүгін екі команда жанкүйерлерсіз ойын өткізеді, жаңа жанкүйерлердің осы несіне байланысты. Бұл жерде бірінші кезекте ешқандай қолдаусыз кездесу өтеді, одан кейін Англия командасы менің ойымша дәл қазіргі кезде чемпионат нағыз қызған шағында Англия құрамасы сапында барынша Англия чемпионатында АПЛ-де, яғни ағылшын премьер лигасында ойнайтын ойыншылар алаңға шығады. Бұл жерде енді олар нағыз өздерінің қазір баптарына еніп бір жоғары шыңында деп ойлаймын. Асқар, енді әлем чемпионаты деп қалдың ғой, Англия құрамасы әлем чемпионатында жүлделі орындарға иелене алмады. Бұған не себеп? Ол ойыншылардың жаңағыдай бабында болмауынан ба, әлде Саутгейттің қателігі болды ма? Менің ойымша бірінші кезекте ағылшын премьер лигасы биыл өте тартысты болды өткен маусымда. Сол кезде ойыншылар бір аса әлем чемпионатына өз баптарында келген жоқ, өйткені оларда демалуға уақытта болған жоқ. Сондықтан енді ағылшын премьер лигасы әлемдегі ең үздік чемпионаттың бірі және кез келген кездесу фаворит пен аутсайдер арасындағы ойындардың өзі тартысқа толы. Сондықтан бұл жерде ойыншылар физикалық тұрғыда көп күш жұмсап қойды деп ойлаймын. Бірінші фактор осы деп ойлаймын өз басым. Сондай-ақ Хорватия құрамасының сапында әлем чемпионатынан кейін біраз өзгерістер болды. Монаконың қақпашысы, әлем чемпионатының финалисті Субашич ұлттық құрамадан кетті. Сондай-ақ екі ойыншы Чорлука және Марио Мандзукич шабуыл шебінде ойнайтын футболшылар ұлттық құрамадағы ойындарын тоқтатқан болатын. Одан бөлек енді біраз ойыншылар жарақат алды. Нақты бір күрделі түрде буын алмасу кезеңі болып жатыр деп айту қиын. Дегенмен шабуыл шебіндегі, одан кейін қақпадағы ойыншыны жоғалту қазіргі Хорватия құрамасы үшін менің ойымша үлкен артқа шегіну. Бірақ дегенмен оның орнын басатын ойыншылар менің ойымша Хорватияда шертіп жүріп табуға болады. Енді бас бапкердің біліктілігіне байланысты. Лука Модрич осы әлем чемпионатынан кейін, Чемпиондар лигасынан кейін біраз марапатқа ие болды. Лайықты деп ойлайсың? Әрине лайықты. Бірінші кезекте дәл мұндай жетістікке жеткен ойыншыларды саусақпен санау өте қиын. Әлем чемпионатының финалдық кезеңіне жолдама алып, одан кейін Чемпиондар лигасында топ жарып, бір емес үш жыл қатарынан топ жарып осындай нәтижеге жету және өзінің тұрақты ойынымен реалдық жанкүйерлерін және Хорватия құрамасының жанкүйерлерін көңілінен толықтай шығып. УЕФА-ның және FIFA-ның тұжырымы бойынша да Модричке берілді. Ол жерде Салах та болды. Мүмкін біреуін мысырлық шабуылшыға беру керек пе? Менің ойымша Модрич барлық жағынан өзінің симпатия дейді ғой. Артық болған жоқ па сол марапаттардың? Менің ойымша ешқандай артықтық жоқ, өйткені осыған дейін дәл осы позициядағы бағаланбай кеткен ойыншылардың бір барлық жүлдесін Модричке жиып бергендей көрінді. Өйткені кезінде өздеріңіз білесіздер, Иньеста, Хави, бір дәл сонда атап өтетін Рибери мысалға көп ойыншылар болды. Қаншама жылдар бойы Криштиану мен Мессидің бір дәуірі жүріп өткеннен кейін бір сондай бір серпіліс керек болды. Өйткені жанкүйерлердің арасында да FIFA-ға өкпе айтып жатқан кезеңдер өте көп орын алып жатты. Содан кейін дәл осы марапатқа Модричтің ұсынылуы, соны және жеңіп алу менің ойымша өте әділетті шешім болды деп ойлаймын. Оның үстінен де Лука Модричтің жалпы ойыншы ретіндегі тағдыры өте ауыр ғой. Әрине. Өзі кішкентай кезінен бастап футболға енді ғана аяқ бастаған кезде Югославияда соғыс басталып кетті. Одан кейін қиын жағдайда ол қаншама команда ауыстырды және осы жағдайға өзінің таза еңбегімен жетті. Әрине. Оны да ескере кеткен жөн. Және расымен де биыл сәйкесінше әлем чемпионатынан кейін бұл футболшы әлемнің ең үздік ойыншысы атанған болатын. Естеріңізде болса, 2014 жылғы әлем чемпионатында Германия құрамасы жеңіске жеткенмен Нойер жылдың үздік ойыншысы атанбаған еді. Әрине. Енді Руслан, қазір осы екі құрамаға бірдей қатысты пікір ол, яғни Испаниядан жеңіліп қалу.
Не себеп деп ойлайсың мысалға? 6-0. Иә, Хорватияға не жетпеді ол ойында? Әлем чемпионатының финалисті Испаниядан. Мен әлем чемпионатынан кейінгі эйфориядан, эйфория дейді ғой, бір толқыныстан ол команда бір бой үзіп үлгерген жоқ Испаниямен кездесуден. Ал Испанияда өздеріңіз білетіндей бапкер алмасты. Луис Энрике кезінде Барселонамен талай жетістікке жеткен маман келді. Бір команда сапындағы ойыншыларға бір тың серпін бергендей көрінді. Жаңа тыныстар ашылып, кешегі мысалға жолдастық кездесуде жеткен нәтижелер, одан кейін осы дәл осы екі командаға қарсы кездесудегі ірі есеппен жеңіске жетуі Испания командасының бір бойындағы жаңа серпіліс байқалды. Өйткені оларда нақты дәл қазіргі уақытта толықтай буын алмасып үлгерді деп айтуға болады. Енді Иньестаның өзі қазір қосалық құрамда қалып кететін сәттер өте көп. Оның орнын Асенсио, Лукас, Томаса Карвахаль, Иско сияқты ойыншылар толықтай басып кетті. Сондықтан бұл жерде бірінші фактор жаңағы жаңа бапкердің келуімен, әлем чемпионатынан кейінгі толқыныс Хорватияны жеңуі. А ол түсінікті. Ал Англияда ше, ондай толқыныс жоқ, өйткені олар тіпті үшінші орында алмады. Енді Англияда өз алаңында ұтылып қалған не себеп? Англия енді бұл кездесуде енді нақты мен кездесуді көрмегендіктен нақты баға бере алмаймын. Дегенмен Испания командасының жаңағы ағылшындарға қарсы бір өздерінің лигаларының да жоғары екенін, жалпы енді бұл чемпиондар лигасында болсын талай мәрте испаниялық командалар дәлелдеп келе жатыр. Менің ойымша командалық ойын есебінде Испания дәл қазір Англиядан мықтырақ деп ойлаймын өз басым. Бірақ Англия осы соңғы шыққан жұлдыздары арқылы бір командалық ойын құралса, оларға жетер команда болмайды менің ойымша. Ендеше Асқар, қазір Англия құрамасының қазір алғашқы минуттан бастап алаңға шығатын ойыншылардың тізімін қарап көрейік. Бұл командада біраз өзгерістер бар. Дегенмен де осы әлем чемпионатында ойнаған ойыншылардың басым көпшілігі қатарда. Харри Кейн әдеттегідей команда капитаны қызметін атқарады. Бұл жақта тағы бір капитан бар, Ливерпульдің капитаны Джордан Хендерсон деген орталық шепті өте жақсы ойнайтын футболшылардың бірі. Сонымен не дейсіздер? Енді мынау бір адамды алдайтындай жүйе болып тұр. 3-5-2 жүйесі. Менің ойымша бұл ойын барысында бірнеше мәрте өзгеруге тиіс. Жалпы өткір шабуыл шебінде өзінің ойымша Харри Кейн жалғыз өз өнер көрсетеді. Ал Решфорд пен Стерлинг қос қапталдан шабуылдайды. Жалпы 4-3-1 жүйесі болуы. Сондай жүйе. Енді Чилуэлл шынында да қазір қорғанысқа көңіл бөлетін шығар, өйткені ол негізі сол қапталдың қорғаушысы ғой. Иә. Сондықтан 4 қорғаушы ойнай беретін секілді бұл жерде. 4 қорғаушы жүйесі ойнайды. Енді Дайер мен Хендерсон ортада. Енді қапталмен де шабуыл. Дэнни Роуздың жарақат алуына байланысты 3-ші нөмірлі ойыншы 1-ші минуттан бастап алаңға шығайын деп отыр. Сондай-ақ Киран Трипьерт те көріп отырған жоқпыз, оң қапталдағы шабуылдаушы қорғаушылардың бірі. Өткен матчта гол соққан, иә, әлем чемпионатының ашылуы болды деп айтуға әбден болады. Енді Дайер, Хендерсон екеуі артқы жартылай қорғаушы қызметінде, иә, одан кейін Баркли жағдай жасайды, қос қапталмен Стерлинг, Решфорд шабуылдайды, ортада әрине Харри Кейн. Ешқандай бір жаңалық болып тұрған жоқ. Соны айтамын. Англия құрамасын. Енді соңғы матчтарда Кейннің, жалпы Тоттенхэмнің нәтижесіне, Кейннің ойынына қандай баға бересің? Чемпиондар лигасында да, ағылшын премьер лигасында да қазір. Кейннің ойынына әркезде мен жоғары баға беремін, себебі бір қажет жерде, қажет кезде өз орнынан табыла білетін, ойынды сезу қабілеті өте жоғары, мықты. Қазіргі таңдағы номер бірінші шабуылшылардың бірі деп айтуға болады. Себебі оны Барселонаға қарсы соңғы Чемпиондар Лигасында кездесуде дәлелдеді деп ойлаймын. Енді бір жай ғана сәтсіздік болды. Тоттенхэм ол күні сол үшін негізі есепте теңестіруге де шамалары жеткен сәттер болды. Барселонаға жанкүйер болды. Иә, мен бірақ Барселонаға жанкүйермін. Дегенмен Тоттенхэм ол кездесуде жеңіліске лайық ойын көрсеткен жоқ. Тек қана сәттілік жетіспеді. Оларға бірнеше мәрте доп қақпа бағанасынан қайтқан сәттер болды. Бір шешуші сәттерде кішкене қызуғандылық жетіспей жатты. Иә, Руслан, енді кейін шында да осы жылы алам, осы жылы алам деп Чемпиондар Лигасында, ағылшын премьер лигасында ертең жасы келіп қартайып қалады деп ойламайсыздар ма? Мысалға мүмкін команда ауыстыру керек шығар. Барселона, менің ойымша, иә, әрине дәл ондай потенциалы өте жоғары шабуылшы үшін қазір нақты үздік топ 5 команданың қатарына кіретін Реал Мадрид, Барселона, Бавария, енді бір осындай топ клубқа кету керек сияқты. Тоттенхэм қанша жерде мықты команда болғанымен, бірақ енді Чемпиондар Лигасында, ағылшын премьер лигасында нақты бір орынға таласатын, алтын жүлдесіне таласатын төрттіктің командасы, иә, Англия чемпионатында төрттікте жүйелі түрде өнер көрсетеді. Ендеше қазір біз назарымызды Хорватия командасына аударайық. Хорватия құрамасының сапында алғашқы минуттан бастап
алаңға шығатын ойыншылардың тізімі дайын. Ендеше Доминик Ливакович Хорватия құрамасының сапындағы екінші кездесуін өткізейін деп жатыр. Өйткені негізгі қақпашы жарақат алып қалған. Онда айта кетейік, Иван Ракитич ұлттық құрама сапындағы 101-ші кездесуін өткізеді. Ал шабуылда кім екен? Манджукич жоқ, шабуылда Антеревич. Крамарич, Перешич. Ағылшындық шабуылдарға бүгін қиын болады негізі. Орталық қорғаныс өте жақсы. Әлемдегі ең мықты жартылы қорғанысы осы Хорватияда ғой. Оның үстінде Ковачич ағылшын Премьер Лигасында қазір біраз ойнап қалды. Біраз біліп қалды ол жақында. Биыл ашылды кәдімгідей. Шынында да. Реалдан кеткеннен кейін ашылды. Вида Ловрен. Екі орталық қорғаушының шығуы заңды. 16-ші нөмірдегі Эдвай бүгін бірінші минуттан бастап өнер көрсетуге мәжбүр, өйткені Шимевр Сарко жарақат алып қалған болатын. Бұл матчқа қатыспайды. Пиваричте Динамо Киевтің ойыншысы бүгін стартта екен. Енді Ребичке бүгін көп үміт артылады деп ойлаймын. Өз басым, өйткені Манджукич кеткеннен кейін қазір нағыз өткір шабуыл шебінде ойнайтын ойыншы. Хорватия құрамасы үшін бұл ойыншының маңыздылығы жоғары. Себебі оған жағдай жасайтын ойыншылар жеткілікті. Модрич бар, Ракитич бар. Кавашич бар. Енді Асқар, осы А лигасының 4-ші тобында Испания, Хорватия, Англия командалары бар ғой. Испанияның енді А лигасында қалатыны түсінікті. 2 ойын, 2 жеңіс, және бұл ретте енді А лигасында ең төмен нәтиже көрсеткен командалар төменгі лигаға сырғиды. Олардың бірден бір кандидаттарының бірі ол Исландия командасы. Сондай-ақ бұл топта қай команда енді ең соңғы орын алады деп ойлайсыз? Менің ойымша дәл қазіргі жағдайда Хорватия командасы соңғы орынға табандырайтын сияқты. Басты кандидаттардың бірі ғой. Өйткені ол жақта енді екінші Б лигасына төменге түсіп қалған жағдайда Хорватия командасына ол жақта қарсылас жоқ. Олар оңай ақ жағдайын шешіп алады. Қазір дәл қазір Хорватия командасына әлем чемпионатынан кейінгі бір толқынысты басып, өздерінің ойындарын нақты тапса, бұл команда алдағы ұлттар лигасындағы жетістіктеріне лайықты, өздеріне қажет жетістікке қол жеткізе алатын команда. Енді қарапайым ғана сұрақ, бірінші орынмен қай команда шығуы мүмкін? Енді әлбетте дәл қазіргі сәтте Испания деп айтуға болады. Өйткені Луис Энрике маман келгелі бұл команданың ойына жүріп тұр. Ойыншылар бұл бапкерді толықтай білет. Испания чемпионатын нақты бірнеше жыл қатарынан Барселонада қызмет жасап, толықтай меңгерген, ойыншылардың потенциалын да жақсы біледі. Сондықтан командалық ойын құру бұл маманға ешқандай қиындық тудырады деп айта алмаймын. Испания бір, екінші орын Англия, үшінші орын Хорватия, сен болдың. Ендеше осы А лигасының екінші тобына көңіл аударайық. Бұл жақта Бельгия, Швейцария және Исландия құрама командалар. Жаңа осы биылғы осы А лигасының басты аутсайдерлерінің бірі Исландия құрамасы екен, айттық қой. Осы топқа назар аударайық. Қазспорт арнасының тікелей эфирінде Бельгия мен Швейцария арасындағы матч өтеді. Оған не дейсің? Енді бұл жерде атап айтатын ештеңе жоқ, бірақ менің ойымша екі команда, Бельгия және Швейцария командалары бүгін бір ашық футбол көрсеткенін өзім қалаймын және соны күтемін. Екі команда да гол соғады деген ойдамын, бірақ Бельгия командасы соңғы нәтижеде жеңіске жетеді деген. Менің ойымша Швейцария бұл топтан бірінші орынмен шығатын секілді, білмеймін неге. Бірақ статистика бойынша Швейцария құрамасы сырт алаңда жеңіске жете бермейтін команда. Иә. Оны да ескере кеткен жөн. Бірақ бельгиялықтар сапында біраз ойыншылар жоқ бүгін қатарда. Дегенмен де Мартинес мырза жалпы Бельгия командасын бір тұтас бір механизм іспеттес бір әдемі команда жасап шығарды ғой. Менің ойымша Бельгия командасына бір ойыншының әлемдік рейтингте Бельгия екінші орында. Иә, бір ойыншының алмастыратын екінші тіпті үшінші ойыншыны табу қазір Бельгия құрамасында ешқандай мәселе тудырмайды менің ойымша өз басым. Меніңше енді жаңа айтып отырмын, Англияда Хендерсон бар секілді, жаңағы басқа кімді айтуға болады? Швейцарияда жаңағы Шакири бар, басқа ойыншылар бар. Бельгияда бір сондай ақыл айтып капитандық қызметті керемет атқаратын компаниядан басқа ешкім жоқ деген. Ендеше қазір Бельгия командасын құрамын көрейік. Бельгия команда сапында енді нағыз сен тұр мен атайын деген азаматтар өте көп. Куртуа қақпада екен, Алдервейлд, Вермалин. Енді аса бір қатты өзгеріс жоқ, Асқар, қазір байқап отырсақ. Карасконың осы ұлттық құрамаға шақырту олын түсінмеймін мен. Неге екенін білмеймін, бірақ Карасконы әрбір ойында бірінші минуттан бастап шығарады. Бірақ қазір Қытай чемпионатында ойын. Иә, Дебрюйне де жоқ құрамда, иә? Онда байқап отырмыз. Дебрюйне бүгін жалпы ойынға қатыспайды, иә? Иә. Енді Караско өз мүмкіндігін мүлте бермей өтейіз. Иә. Одан кейін Юрий Тилеманс, Вицель, Азар, Мертенс, Лукаку. Өте бір керемет құрам шынында да Бельгияның, иә? Барлығы орталық алаңда менің ойымша Тельманс қана кішкене. Сондай-ақ алтын допқа Азар да
үмітті екенін білесіздер ғой. Осы Бельгия командасы осы әлемдік рейтингте 2-ші орында екенін айттық қой. Осы әлем чемпионатында бұл команда жалпы фавориттердің қатарында болған. Ойын бойынша, менің ойымша ешқандай командаға бұл команда жеңілген жоқ әлем чемпионатында. Жеңілген жоқ. Сәттілік жетіспеді деп ойлаймын өз басым. Бельгия командасына. Себебі бұл команданың потенциалы өте жоғары. Бірінші тіпті 2-ші құрамында өнер көрсететін ойыншылардың өзі әлемнің үздік чемпионаттарында өнер көрсетеді. Қайсы бірін алып қарасаң, кез келген ойыншы таланттар бар. Тіпті құрамаға ілінбей жүргендер қаншама, иә. Найн Голан сияқты, мысалға. Енді Швейцария құрамасы қазір қандай құраммен алаңға шығады екен? Көрейік, бұл команда сапында енді біраз Балқан елінің өкілдері бар. Этникалық. Жакка капитан. Я қазір Петковичтің да осы ойыншылар шығу керек деп ойлағанда, міне барлығы алаңда жүр. Жака капитан ортада, Шачири өте жылдам шабуыл ұйымдастыра алатын ойыншы және Сеферович шабуылда. Қандай өзгеріс болуы мүмкін Швейцарияда? Швейцария командасы жалпы ойын басымдылығы, ойын тізгінін Бельгияға береді толықтай. Сосын қарымта шабуылда өнер көрсетеді, бұларда басқа амал жоқ. Асқар, сондай-ақ мына Шакиридің бүгін алғашқы минуттан бастап алаңға шығатынын көріп отырмыз ғой. 23-ші нөмірлі ойыншы, орталық есепте гол. Ливерпуль командасының сапында биылғы маусымда өте аз уақыт өткізіп жатыр. Бас бапкер Клоп мырза швейцариялық ойыншыны әзірге толыққанды әлі мүмкіндік беріп жатқан. Мүмкіндік беріп жатқан. Шакири енді Ливерпульдағы өзіңіз білесіз. Ұлттық құрамаға қаншалықты әсер етуі мүмкін? Ұлттық құрамаға әрине ойын тәжірибесі аз болған кез келген ойыншы ұлттық құрамаға келген кезде өзін барынша дәлелдеуге тырысады. Себебі ол біздің ұлттық құрамадағы жағдайларды өздеріңіз білесіздер сол сияқты. Кез келген ойын Шакири менің ойымша Швейцарияның маңдайына біткен дәл қазіргі сәттегі жарық жұлдыздарының бірі. Сондықтан бүгінгі кездесуде ол қаншалықты Ливерпульдағы ойын тәжірибесінің аздығына қарамастан командасын алға жетелейді деп ойлаймын. Кез келген сәтте ойын тағдырын шешуге қауқарлы ойыншылардың бірі менің ойымша. Енді орталық алаңда өздеріңіз көрдіңіздер, капитандық міндетті Жаккаға берген мен үшін менде таңғалдырады осы күнге дейін. Шакири негізі нағыз капитанға лайықты ойыншы деп ойлаймын өз басым. Енді бұл ойын қандай есеппен аяқталады деп ойлайсың? Бұл ойында екі бұл топта жалпы. Бұл топтан жағдайын айтуға екінші топ қиындау, енді Бельгия нақты фаворит, топтан ешқандай қиындықсыз алғашқы орынмен шығады деп ойлаймын. Екінші орын түсінікті енді. Екінші орын енді бұл жерде енді кішкене талас тартыс болуы мүмкін. Исландиямен. Бірақ осы топтың аутсайдері Исландия жақындағына Франциямен. Екіде ойнады. Екіде 0 есебімен ұтып жатып, екіде 2 есебімен тең тарқасты. Оларда әлде болса соңғы жылдары мүмкін. Соңғы жылдарда таңғалдырып келе жатқан командалардың бірі құрамалардың. Ал енді Швейцария командасы мен бүгінгі Бельгия командалары арасындағы ойында менің ойымша екі команда да гол соғады деп ойлаймын. Тамаша. Екі команда. Иә, ендеше бізге де берілген уақыт өз мәресіне жетіп қалған екен. Асқар, саған біздің студиямызға келіп, өз пікіріңмен бөліскеніңе көп-көп рахмет айтамыз. Қадірменді көрермен айта кетейік, біздің студиямызда қонақта болған Астана футбол клубының медиа офицері Асқар Хамиден. Ендеше Қазақстан және Қазспорт арналарымен бірге болыңыздар. Қазақстан арнасының тікелей эфирінде Хорватия және Англия арасындағы матч болады. Бірнеше минуттан кейін және Қазспорт арнасының тікелей эфирінде Бельгия және Швейцария арасындағы ойынды тікелей эфирде тамашалай аласыздар.